Қазақстанның әскери әуе күштері Кеңес одағы ыдырағаннан кейін мұраға қалған 73-ші және 14-ші әуе күштерінің армияларына қарасты бөлімшелердің негізінде құрылды. Майдан авиациясында 300-ден астам әртүрлі мақсаттағы майдан ұшақтары болды. Қысқасын айтқанда, Қазақстанға Ресей мен Украинадан кейінгі посткеңестік аймақтағы нөмірі 3-ші әуе күштері мұраға қалды. 90-шы жылдары МиГ-21 Су-17 сериясындағы жеңіл жойғыштар, бомбалаушы ұшақтар қатты ескіргендіктен металлоломға жіберілді. Олардың утилизациялық жұмыстары 2000-ші жылдарға дейін созылды. 2005-ші жылдары МиГ-25 РБ барлаушы ұшақтары кетті. 2010-шы жылы Су-24 жойғыш бомбалаушы ұшақтары қолданыстан шықты. Қолда бар МиГ-29, МиГ-27, МиГ-31, Су-25, Су-27 ұшақтарының тек шағын бөлігі ғана Украина мен Ресей Беларусьтегі авиажөндеу зауыттарында капиталды жөндеу жұмыстарымен шектелді. 1992 жылы 300-ден астам майдан ұшақтары болған тәуелсіз Қазақстанда 2012 жылы бар жоғы 46 жойғыш ұшақ және 26 шабуылдаушы ұшақтар ғана қалды. Яғни 20 жылда әскери ұшақтар саны 4,5 есеге азайды. 2015 жылы осы тенденцияны шамалы тоқтату үшін Ресейден көп мақсатты Су-30СМ жойғыштары сатып алына бастады. Жалпы 40 шақты Су-30СМ сатып алынды. 2024 жылы қолданыста 24 Су-27, 30 шақты Су-30СМ жойғыштары мен 14 Су-25 шабуылдаушы ұшақтары қалды. Алдағы 5-10 жылда қолда бар Су-27 және Су-25-тердің де ресурсты қолданыс мерзімі соңына келеді. Қазақстанның әуе кеңістігін толыққанды қорғап, мықты қаруланған қарсыласқа лайықты қарсылық таныту үшін нақты қанша жойғыш ұшақ керек? Бұл сұраққа нақты жауап табу үшін жер аумағы Қазақстанмен шамалас немесе үлкен Австралия, Бразилия, Канада, Алжир мемлекеттерінің әуе күштерін зерттедік. Әрбір мемлекет өзінің экономикалық, саяси жағдайына байланысты бір-бірінен өзгешеленетін майдан авиациясына ие. Бірақ аталған елдердің бүгінгі және ертеңгі әуе күштерін дамытудағы жолдарынан бізге қажетті ортақ стандартты эталонды жасауға болады. Негізі Австралия мен Канада өткен ғасырдың 80-ші жылдары американдық F-18 Hornet жойғыштарын майдан авиациясының негізгі ұшағы ретінде қабылдады. Австралия Hornet-тердің 75 данасын сатып алғанда, Канада бақандай 138 Hornet ұшақтарын сатып алып та өздерінде лицензиямен өндірікте қойған. 80-ші жылдары Hornet-тер сол кезі үшін алдыңғы қатарлы заманауи жойғыш ұшақ болған. Бірақ 2010-шы жылдары екі мемлекетте 30 жылдық ұшақтарына алмастыру іздей бастады. Австралия көп ойланбастан 75 Hornet-ті 72 дана 5-ші буындағы F-35 жойғыштарымен алмастыратын болып шешті. Әрі Hornet-терден бөлек қосалқы рөлдегі 70-ші жылдары сатып алынған 24 дана F-111 бомбалаушы ұшақтарын соншама дана Super Hornet жойғыштарымен алмастырды. Канада болса асықпай әуелгі 138-ден қазір қолданыста қалған 80 жойғыш ұшақты алмастыруға 88 дана F-35 жойғыштарын алды. Егер Австралия бір ескі Hornet-ті бір F-35-ке алмастырса, Канада шамамен 1,5 Hornet ұшағын бір F-35-пен жапты. Бұл тұста F-35 жойғыштарының жалпы техникалық әлеуеті жағынан бір емес бірнеше Hornet сияқты жойғыштардың тапсырмаларын орындай алатындығын еске салу керек. Сәйкесінше, Австралия мен Канада сауатты таңдау жасады. Бразилияның экономикалық әлеуеті Канада мен Австралиядан асып түссе де, олар жойғыштарының қуатты озықтығына емес, қолжетімді үнемділігіне аса мән береді. Канада мен Австралия суық соғыс кезінде және қазір де ақштың маңызды одақтастарының бірі болғандықтан, Ресей мен Қытайдың әуе күштеріне қарсы лайықты ұрыс жүргізе алу үшін заманауи ауқымды әуе армадасын жасақтайды. Ал Бразилия өз құрлығындағы ең қуатты мемлекет, көршілерінің әскери техникалық, экономикалық әлеуеті әлсіз. Сол себепті олар осы уақытқа дейін 70-80 жылдары сатып алынған 70 шақты Northrop F-5 жеңіл жойғыштарымен шектелген еді. Бірақ 2000-ші жылдары Венесуэладағы Мадуро режимі Ресейден Су-30 жойғыштарын алып күшейіп жатқаннан соң, әрі Бразилия билігінің өзіндік амбициялары майдан авиациясын түпкілікті жаңғыртуға жеткізді. 2014 жылы Бразилия швейцариялық
JAS-39 жойғыштарының 36 данасын сатып алды. Жалғыз жойғыштарды алып қана қоймай, өздерінде лицензиямен өндіретін болды. Не керек, Бразилия 2040 жылдарға дейін 108 дана JAS-39 Gripen заманауи жойғыштарына ие болмақ. Алжир, Солтүстік Африкадағы мемлекет, жер аумағы біздің территорияның 87%-на тең. Алжир мен Қазақстанның ұқсастықтары көп. Жалғыз территория жағынан ғана емес, экономикалық көрсеткіштер тұрғысынан да шамаласпыз. Оның үстіне Алжирдің майдан авиациясы біздігі секілді түгелдерлік кеңестік ресейлік жойғыштарын тұрады. Қазір оларда 72 дана Су-30 МКА ауыр салмақтағы және 36 дана жеңіл салмақтағы МиГ-29 жойғыштары бар. Жалпы қайтадан 108 жойғыш әрі қосалқы рөлдегі 36 дана Су-24 тактикалы бомбалаушы ұшақтары. Алжирдің басты қарсыласы батыстық әскери техникаларға бай Марокко мемлекеті. Мароккода қалыспай ақш пен Францияның F-16 Мираж секілді заманауи жойғыштармен қаруланған. Марокко секілді азулы қарсылас болғандықтан Алжир жыл сайын шектен тыс мөлшерде қаражатты қару-жарақ алуға жұмсауда. Егер Украинадағы соғыс болмағанда бәлкім олар Ресейден 14 дана Су-57 мен соншама дана Су-34 әскери ұшақтан алушы ма еді. Бір қызығы, 4 мемлекетте әуе күштерін жаңғырту барысында әрекет ету қашықтығы немесе комбат радиусы 1000 шақырымнан асатын жойғыштарға басты акцент қойған. Осы арқылы өте ауқымды әуе кеңістігінде дер кезінде әрі ұзақ уақыт бойы әскери операциялар орындау мүмкіндігі бар ұшақтарға ие болды. Оған қоса әрбір мемлекет өзінің саяси экономикалық әлеуетіне байланысты таңдау жасады. Көрпеңе қарай көсіл дегендей, әр мемлекет өзінің шамасы жететін межеде неғұрлым алу мүмкіндігі жоғары заманауи жойғышты сатып алды. 4 мемлекеттегі әуе күштерінің санына қарасақ, Қазақстанға қажетті заманауи жойғыштардың сандық диапазоны 72 мен 108 дана аралығында екендігін топшылай аламыз. Егер Қазақстан осы аралықтағы мөлшерде қолжетімді заманауи жойғыш ұшақтар паркін жасақтаса, әуе кеңістігін жеткілікті деңгейде қорғай алады. 2020 жылы Украина тарапы өзінің әуе күштерін 2035 жылға дейін жаңғырту жоспарын жариялаған болатын. Бұл жоспар аясында Украина 4++ буынындағы 72-108 дана аралығындағы жойғыштармен жабдықталу керек еді. Қазір Украина билігі Ресейге қарсы әуедегі соғысты жеңіспен аяқтауға кемі 128 дана F-16 жойғыштары қажеттігін айтып шырылауда. Алайда Украинаға беріліп жатқан F-16 жойғыштары өткен ғасырдың 80 жылдарының ортасында өндіріліп, 2000 жылдар жаңғыртуына өткен заманауи емес нұсқалары болғандықтан, кезінше олардың жалпы әлеуеті соғысқа дейінгі Украина қалаған заманауи 72-108 дана аралығындағы 4++ буынындағы жойғыштармен тең немесе төмен деңгейдегі қалыпта. Украинаны осы ретте еске алуымның себебі Қазақстанның Ресей секілді қуатты авиациясы бар қарсыласқа қарсы жеңісті нәтиже көрсету үшін қанша жойғыш ұшақ керектігін айқындау. Украинаның жер аумағы Қазақстаннан 4 есе кіші, сәйкесінше оларға 1000 шақырымнан астам әрекет ету қашықтығы бар жойғыштар керек емес. 550 км радиуста әскери тапсырмаларды орындайтын үнемді F-16-лар жеткілікті. Қажетті мөлшерді анықтап алдық, енді техниканың өзіне тоқталайық. Қазақстандағы жалғыз 4++ буынындағы жойғышшақ бұл Су-30SM. Бекітіліп қойылған контрактарды ескерсек, орта есеппен 40-48 шақты Су-30SM әуе күштерімізде қызмет етуде ететін болады. Жойғышшақта бізге қажетті кемі 1000 шақырымдық комбат радиус бар. Бұған қоса ескі де болса бортында орнатылған N011M Барс радарлары 110-150 шақырым қашықтыққа дейін F-16 типіндегі 25 әуе нысанын анықтап, назарда ұстай алады. Осының арқасында жойғыш ұшағымыз 100 шақырымдық атыс қашықтығы бар әуе жер бағытындағы зымырандарды қолдана алады. Қазір Үндістан Республикасы өзінде бар 100 Су-30 жойғыштарын жаңғырту үшін соңғы үлгідегі Уттам радарларын сынақтан өткізуде. Үндістандық заманауи радар сынақтан сәтті өткен жағдайда Су-30 жойғыштарының әлеуеті еуропалық Рафаль, Еурофайтер секілді нағыз 4++ буынындағы заманауи жойғыштарының деңгейіне жақындап, Ресейдің ең алдыңғы қатарлы Су-35, Су-57 жойғыштарымен иық тірестіретін деңгейге көтеріледі. Демек, реті келсе, өзімізде бар Су-30SM жойғыштарын
Үндістанмен бірлесе отырып, модернизациядан өткізгеніміз дұрыс қадам болмақ. Межелі 108 заманауы жолаушқа жету үшін бізге тағы да 60-68 шақты 4++ немесе 5-ші буындағы жойғыш шақты сатып алу керек. Бұл мақсатта әлемдік авиациялық компанияларға сұраным жіберіп, конкурс ұйымдастыру тиімді болмақ. Конкурста төмендегідей жойғыштарды қарастыруға болады. Еуропалық Eurofighter Typhoon Tranche 4 нұсқасы. Швециялық JAS-39EF Gripen. Француздық Dassault Rafale. Оңтүстік кореялық KF-21 Purame. Қытайлық J-1CE және J-31 Kira Falcon. Түркиялық TFK. Ресейді Украинадағы соғысқа басымен кіріп кеткендіктен, әрі техникалық тұрғыда заманауи шешімдерді ұсына алмайтындықтан конкурсқа қатыстырмау керек. Бұл ешқандай да русофобия емес, жай ғана солтүстіктегі көршіміз заман талабынан қалып кеткен. Әсіресе электроника жағынан. 60-68 жойғыш шақты сатып алуға шамамен 10-15 миллиард доллар немесе 1 АЭС салуға кететін қаражат шығын болады. Қазақстанның жалпы экономикалық көрсеткіштері мен қаза байлығы осындай ауқымды шоппинг жасауға мүмкіндік береді. Қаражат сөзсіз табылады, тек ниет керек. Айтпақшы, комментарийге жоғарыда айтылған 7 түрлі жойғыштан қайсысын алу керектігін өз ойыңызбен бөлісе отырыңыздар. Бұл жердегі 7 жойғыш шақтардың өзіндік ерекшеліктері жеткілікті, бірақ барлығы дерлік заманауи АФАР радарлармен, алыс қашықтыққа соққы беретін қанатты зымырандар, 100 шақырымнан астам атыс қашықтығы бар әуе-әуе зымырандары мен өзге де ондаған түрлі жоғары дәлдіктегі зымыран бомбалармен жабдықталған. Өйткені айтылып өткен сипаттамалар 2000-2010 жылдарда кеңінен дамып қалыптасқан әлемдік деңгейдегі стандарттар. Өкінішке орай дейміз бе, әлде бақытымызға орай дейміз бе, ресейлік жойғыштар осы заманауи стандарттардың көпшілігіне жауап бере алмайды. Сол себепті оларды техникалық мүгедек болғандықтан тендерге қатыстыру негізсіз. Онсызда 40-48 шақты Су-30 SM-дер бастан асып жығылады. Жетеді. Заманауи жойғыш шақтар әрине керемет дүниелер, бірақ қазіргі таңдағы алдыңғы қатарлы әуе күштерінің барлығы дерлік AVACS деген категорияға кіретін арнайы мақсатта ұшақтарға ие. Бұл ұшақтардың негізгі мақсаты әуеден барлау, бақылау, басқару тапсырмаларын атқару. Яғни үстінде орнатылған радиолокациялық станциялар арқылы 400-500 керек болса 600 шақырым радиуста әуе кеңістігін шолып, қарсылас әуе нысандарын төмен биіктікте ұшатын қанатты зымырандарды дер кезінде анықтап, жойғыш ұшақтарға әуеден нұсқау беріп, әуедегі операцияларды орындайды. Мойындау керек, осындай ұшақтар әдетте ең заманауи деген жойғыш ұшақтардан бірнеше есе қымбат болады. Сол себепті бізге орта есеппен 4 танасын алсақ та жеткілікті. Әлемдік нарықта израильдік J-550, швециялық Global Eye, қытайлық ZDK-03 қарақорам, американдық E-7 Wedgetail AVACS ұшақтары бар. Бұл ұшақтардың орташа бағасы 300 миллион доллардан басталады. Я қытайлық қарақорымның бағасы 100-150 миллион доллар шамасында, бірақ оның радиолокациялық шолу қабілеті кең байта Қазақстанның әуе кеңістігін күзетуге жеткілікті болатындығына кепілдік жоқ. Өз ойым арзанға жүгіргеннің орнына қымбат та болса сапалы Израиль, Швеция мемлекеттерінің AVACS-тарын алу керек. Егер реті келсе, американдық E-7 Wedgetail-ді қарастырсақ тіпті жақсы. Шындығында AVACS-тардың жоқтығы Қазақстанның жойғыш ұшақтарын жартылай соқыр етеді. Әдетте біздің ұшқыштар Су-30 SM-нің радары көре алмайтын нысанды жердегі радарлардан нұсқаулық алу арқылы анықтауға тырысады. Бірақ соғыс жағдайында жердегі радиолокациялық станциялар өз жанын сақтау үшін керек кезде ғана іске қосылып, өшіп отырады. Оның үстіне олар төмен биіктікте ұшатын қанатты зымырандарды тым кеш 20-30 шақырымнан анықтайды. Өйткені жер бедері тек осындай шектеулі қашықтықтан ғана қарсыласының төмен биіктікте ұшатын қанатты зымырандарын анықтауға мүмкіндік береді. Ал AVACS ұшақтары 8-10 шақырым биіктікте ұшатындықтан жер бедері оларға кедергі емес, ұзақтан қарсыласты дер кезінде анықтап, қауіпсіз дистанцияны сақтай отырып, өз міндетін атқаруға болады. AVACS ұшақтардан бөлек біздің әскери әуе күштерге міндетті түрде жағармай тасушы ұшақтар керек. Жанармай тасушы ұшақ дегеніміз әскери мақсаттағы ұшақтарға ұшу кезінде өзінде орнатылған жанармай резервуарларынан жанармай құйып, әскери ұшақтың әрекет ету қашықтығын ұлғайтатын ұшақ түрі.
Қазақстанда қазіргі таңда 4 негізгі майдан авиациясының авиабазалары бар. Бұлар Ақтау, Шымкент, Талдықорған және Қарағанды. Осы 4 авиабазада Қазақстанның ағымдағы барлық жойғыштары мен шабуылдаушы ұшақтары орналасқан. Осы 4 негізгі авиабазаның өзара арақашықтары, мысалы, Ақтаудан Шымкентке дейін, Ақтаудан Талдықорғанға дейін, Талдықорған Қарағанды аралығындағы арақашықтар 650 мен 2200 шақырым аралығында. Сол себепті 2-4 дана жағармай тасушы ұшақтар ауадай қажет. Ең жақсы кандидат Airbus A300 MRTT ұшағы. Бұл ұшақ 111 тонна жанармайды және 45 тонна қосымша жүкті алып шалады. 111 тонна жағармай 10 шақты жолаушының комбат радиусын 1,5-2 есе арттыруға жеткілікті. Қорытынды, Қазақстанға 108 дана 4++ буынындағы заманауи жолаушықтар, 4 AVAX, 4 жағармай тасығыш ұшақтар керек. Тек сонда ғана әуе кеңістігімізді жеткілікті деңгейде қорғай аламыз. Бұл үшін алдағы 10-15 жылда 15-20 миллиард доллар көлеміндегі қаражат шығындалады. Бұл өте үлкен сумма, бірақ әскеріміз ауқымды әуе қорғаныс күштеріне ие алпауыт қарсыластарға лайықты қарсылық танытуын қаласақ, тәуелсіздігімізді сақтағымыз келсе, қаражат жұмсалу керек. Украиндар 30 жыл бойы әуе күштерін жаңғыртуға сараңдық танытып, 15-20 миллиард доллар жұмсалар кемеді. Ақыры бүгінгі деңгейге түсіп, сорлап қалды. Проблемаға тіке қарап, нық қадамдар жасаулары керек. Бізде бұдан басқа ешқандай таңдау жоқ. Сонымен желіде болған Ақсұңқар арнасы, сау-саламат болыңыздар!